Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – кәсіп бақыттың шырағы. Бүгін сіз сабақта мәтіннің түрлерін, тілдік ерекшеліктерін салыстырып, талдау жасайсыз. Етістіктің бұйрығырай қызметін біліп, ауызша және жазбаша жұмыстарда орынды қолданасыз. Сабағымыздың жаңа сөздерімен және олардың мағынасымен танысайық. Кәсіп – жұмыс, еңбек, іс. Шырақ – шырағдан, шам. Көшу – бір жерден екінші жерге ауысу, қоныс аудару. Күтіп баптау – жағдай жасау, қарау, баптау. Шаруа – ауыл шаруашылығында істейтін адам. Жайылым – ауыл маңынан шалғайлау жатқан өрістік жер. Бет бұру – бағыт алу. Есте сақтаңыз, қазақ халқының ата кәсібі – мал шаруашылық. Қазақ халқы төрт түлікке мән берген. Төрт түлік малдың әр қайсысын шаруалар орынды пайдалана білген. Мал бағудың өзіндік әдістерін, күтіп баптаудың тәсілдерін жете меңгерген. Жайылымдарды жыл мезгілдеріне байланысты тиімді пайдаланып, көшіп қонып отырған. Жайылымдар – қыстау, көктеу, жайлау, күзеу деп аталады. Қыстау – қазақтың байырғы қысқы мекен жайы. Әдетте суы бар, ықтасынды оты мол жерлерде орналасқан. Көктеу – көктемгі қоныс, шөптің жаңадан қаулап шыққан кезінде көктем айларында мал жаятын өріз. Күзеу, күздеу, күзгі қоныс. Күзеуге мал баспаған, оты мол, қыстауға жақындау жайылым алынған. Жайлау, жазғы қоныс. Жайлауды суы мол, шөбі шүйгін, маса сона шыбын шіркейі аз жерлерден таңдаған. Олай болса, бірінші тапсырмамызды орындайық. Берілген ақпарат бойынша сұрақтарға жауап беріңіз. Сұрақтардың жауабын бірге тексерейік. Қазақ халқының негізгі кәсібі – мал шаруашылық. Қазақ халқының төрт түлік малы – түйе, жылқы, сиыр, қой ешкі. Төрт түлік малдың әр қайсысын шаруалар орынды пайдалана білген. Жайылымдарды жыл мезгілдеріне байланысты тиімді пайдаланып, көшіп қонып отырған. Жайылымдар – қыстау, көктеу, жайлау, күзеу деп аталған. Келесі тапсырманы орындамас мұрын мәтіннің түрлерін есімізге түсірейік. Мәтіннің үш түрі бар. Әңгімелеу, сипаттау, пайымдау. Олардың белгілері – мәтін не туралы? Әңгімелеу мәтінінде белгілі бір оқиға айтылады. Ал сипаттау мәтінінде
зат және оның белгілері сипатталады. Пайымдау мәтіні бекіту. Қандай сұрақтар қойылады? Әңгімелеу мәтінінде не болды, не істеді, не істейді деген сұрақтар болады. Сипаттау мәтінінің сұрағы қандай? Пайымдау мәтіні неліктен, не себепті? Мәтіннің құрылымы. Әңгімелеу мәтінінде оқиғаның басы, оқиғаның дамуы, оқиғаның соңы болады. Сипаттау мәтінінде заттың атауы, заттың белгілерін сипаттау және бағалау болады. Ал пайымдау мәтінінде бекіту, дәлелдеу, қорытынды жасалады. Екінші тапсырма. Берілген мәтіндердің түрлерін ажыратыңыз және тілдік ерекшеліктерін табыңыз. Бірінші мәтін. Жылқы төрт түліктің бірі. Жылқы есі қамбар ата. Қазақ халқы жылқыны жоғары бағалаған. Жылқы туралы аңыз әңгімелер, шығармалар, өлең жырлар, ертегілер өте көп. Жылқының төлі сүйкімді әрі жүйрік болып келеді. Жылқы жасына қарай құлын, тай, құнан, дөнен деп аталады. Жылқы қасиетті жануар. Жылқының қымызы өте пайдалы. Ол 40 ауруға ем. Екінші мәтін. 19-шы ғасырдың аяқ кезінде елдің орталық, солтүстік және солтүстік шығыс аймақтарында егіншілікпен айналысуға жаппай бет бұру байқалды. Мал басын қырып салатын алапат жұттан сақтанып, аман қалу үшін қазақтар шөп шабумен айналыса бастады. 19-шы ғасырдың соңына қарай Қазақстанның солтүстік, орталық, солтүстік шығыс аймақтарында шаруашылықтың 90%-ке жуығы шөп шабуды кәсіп етті. Тапсырманы кесте бойынша орындаңыз. Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабын бірге тексерейік. Мәтіннің түрлері. Бірінші мәтін – сипаттау мәтіні. Екінші мәтін – пайымдау мәтіні. Тілдік ерекшеліктері. Бірінші мәтінде жылқының қасиеттері сипатталған. Тірек сөздері – сын есімдер. Екінші мәтінде қазақ халқы неліктен егіншілікке бет бұрғандығы айтылады. Бірінші сөйлемде негізгі ой айтылған. Ал қалған сөйлемдерде сол ой дәлелденген. Үшінші тапсырма. Сұрақтарға жауап беріңіз. Кәсіппен айналысу үшін адам бойында қандай қасиеттер болу керек? Қызығушылығы арқылы адам немен айналысады? Табысқа жету үшін адам не істейді? Сұрақтардың жауабын бірге тексерейік. Кәсіппен айналысу үшін адам бойында сенім уәждеме болу керек. Еңбек, қайрат күшті талап етеді. Ал табысқа жету үшін нәтиже көрсеткіш болу керек. Сұрақтардың жауабы. Кәсіппен айналысу үшін адам қайратты, жігерлі,
болуы керек. Қызығушылығы арқылы адам өзіне ұнайтын кәсібімен айналысады. Табысқа жету үшін адам еңбектенеді. Төртінші тапсырма. Сөйлемдерден етістіктерді анықтап, бұйрық рай тұлғасында жүктеңіз. Тапсырманың жауабын бірге тексерейік. Менгереді, менгерейін, менгер, менгеріңіз, менгерсін. Таңдайды, таңдайын, таңда, таңдаңыз, таңдасын. Бағалайды, бағалайын, бағала, бағалаңыз, бағаласын. Бастайды, бастайын, баста, бастаңыз, бастасын. Бесінші тапсырма. Берілген ақпарат бойынша өз көзқарасыңызды білдіріңіз. Бұл тапсырманы орындау үшін уақыт беріледі. Тапсырманың жауабын бірге тексерейік. Ақпарат. Қазақстанда кәсіпкерлікті дамытуға, еңбекпен қамтамасыз етуге айрықша мән беріліп отыр. Орта және шағын бизнесті дамыту жүйелі жолға қойылуда. Кәсіпкерлікпен айналысуға жақсы мүмкіндіктер бар. Үкімет тарапынан қаржыландыру мәселесі де өз шешімін тауып отыр. Көптеген бірлестіктер кәсіпкерлерге серіктестік қолдау көрсетуде. Көтерілген мәселе – кәсіпкерлікпен айналысу. Қазір қандай кәсіппен айналысқан тиімді? Қазіргі таңда орта және шағын кәсіппен айналысқан дұрыс. Себебі оларға үкімет тарапынан қолдау көрсетіледі. Өз ойыңызды білдіріңіз. Кәсіппен айналысу үшін адам өзіне сенімді, жан-жақты, дүниетанымы кең болуы керек. Сабағымызды қорытындылай келе, сіз мәтіндердің түрлерін, тілдік ерекшеліктерін салыстырып, талдау жасадыңыз. Етістіктің бұйрық рай қызметін білдіңіз. Ауызша және жазбаша жұмыстарда орынды қолдандыңыз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.